Елimiz таңдаған бағыттың кейбір тұстары Қатармен ұқсас. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақ-Қатар инвестициялық дөңгелек үстелінде осылай деді. Қазақстанның ашық есік саясатына, орасан зор ресурсына және еркін нарыққа қатысты реформаларына шетел ерекше назар аударып келеді. Оның ішінде Қатар да бар. Мемлекет басшысы серіктестікке тың серпін беру үшін жоғары деңгейдегі Қазақ-Қатар бірлескен комиссиясының және іскерлік кеңесінің жұмысын жандандыруды ұсынды. Бұдан бөлек кездесулер барысында екіжақты сауда көлемін жарты миллиард долларға дейін ұлғайту келісілді. Қазақстан-Қатар нарығына машиналар, темір, болат, ауыл шаруашылық өнімдер және басқа да жоғары сапалы тауарларды жеткізуге ниетті. Сондай-ақ жиында Қасым-Жомарт Тоқаев энергетика секторы екі ел экономикасының негізгі қозғаушы күш саналатынын айтты. Қазақстан мұнай және газ қорын барлау үшін мол мүмкіндіктер ұсынуға дайын. Президент осы саладағы Қатар компанияларын жобаларға белсенді атсалысуға шақырды. Сапар аясында Power International Holding компаниясы мен Қашаған кен орнында газ өңдеу зауыттарының, сондай-ақ Бейнеу, Бозой, Шымкент және Ақтөбе Қостанай газ құбырларының құрылысы туралы келісімдерге қол қойылды. Мемлекет басшысы Қашағанда тағы бір газ өңдеу зауытын салуға қатысты келіссөздер көп ұзамай нақты нәтиже беретініне сенім білдірді.